Көкшетауда заңсыз қоқыс полигондары көбейді. Қаланың айналасы қатты қалдықтарға толып кеткен. Қар ерген соң жеңіл қоқыс желмен ұшып жатыр. Бұл мәселені экологтар жылда көтереді. Алайда айтарлықтай өзгеріс жоқ дейді мамандар. Ермек Елберген жалғайды. Бұл Көкшетау қаласының шеті. Мұнда жер үйлер орналасқан. Баспаналардан 500 метр қашықтықтағы аумақ қоқыс алаңына айналған. Мұнда тұрмыстық қалдықтар төгілген. Алып жатқан ауданы да әжептәуір. Бұл жерге бірнеше жылдан бері қоқыс төгіліп келеді дейді тұрғындар. Оны жою заңсыз әрекеттің алдын алу бойынша ешқандай жұмыс жүргізілмеген. Кімдердің төккені де анықталмапты. Мынау маңайды біз кеше ғана бүкіл балаларды жиып, анау тележкені толтырып, бүкіл қағазды жидік. Міне бүгін тағы жел соғып тұр. Қақ жел болады, мына свалка жақтан бүкіл қағаз, қоқыр соқырдың бәрі мұнда шығады түгел. Олар келетті мына үйдің ана мына қорасынан нелеріне бәріне түгел тіреліп болады. Енді жел мына жаққа соққанда мына жақта қайрадан солға қазір мына жаққа шығады түгел. Былтырдан бері қалада үлкенді кішілі 180 заңсыз қоқыс тастайтын полигон анықталған. Олардың ең ірісі жоғарыда айтылған аумақ. Жергілікті билік өкілдері биыл ол жерді тазалаймыз деп отыр. Келісімшарт жасалды. Бөлінген сома 28 миллион теңге. Шығарылатын қоқыс көлемі 19 мың метр кубқа теңеседі. Жұмыстар жыл бойы жылдың соңына дейін жүргізілетін болады. Кезек бойынша шығарылып отырады. Ақмола облысы бойынша өткен жылы ғарыштық бақылау арқылы 1300-ден астам заңсыз қоқыс тастайтын орын анықталыпты. Экология департаментінің мәліметінше оның 80% жойылған. Мамандар бұл мәселеге өңірдегі қатты тұрмыстық қалдықтар полигонының тапшылығы себеп дейді. Мәселен, қазір Көкшетауда ондай нысан жоқ. У нас всего 24 полигона. Облыс аумағында заңдастырылған қатты тұрмыстық қалдықтарға арналған 24 полигон ғана бар. Сондықтан заңсыз қоқыс төгу орындары бола береді. Біз әрдайым жергілікті билік органдарына ақпарат беріп, атқарылған жұмыс нәтижесі жайлы есеп аламыз. Өткен жылы екі лауазымды тұлға жауапқа тартылды. Қатты тұрмыстық қалдықтар полигондарының тапшылығы қашан жойылатыны белгісіз. Ал әзірге тәртіп сақшылары қоқыс төгетіндерге қатысты бақылауды күшейтсе екен дейді мамандар. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Көкшетаудан.